Бұл кішкентай құрылғының атқарар қызметі зор. Газ құрамын өлшейтін аспап демеушілердің қолдауымен аз қамтылған және көп балалы отбасыларға сыйлыққа берілді. Мамандар тетікті тегін орнатып берді. Төтеншеліктер мен әкімдік қызметкерлер бұл шаралар тұрғындардың газдан улануын алдын алады дейді. Жыл басынан бастап мұндай қондырғылардың 1500-ін орнаттық. Республика көлемінде осындай шаралар ұйымдастырылып жатыр. Бұл қауіпсіздіктің алдын алады. Жыл соңына дейін қаладағы тұрмысы төмен және көпбалалы отбасылардың барлығының үйлерінде осындай құралдар орнату жоспарланып отыр. Қазір билік өкілдері демеушілермен тығыз жұмыс жүргізіп жатырмыз дейді. Газ құрылғыларын күтіп ұстау, одан кейін жалпы құбырлардың тазалығы, сонымен қатар арнайы мынау газға арналған қондырғы қойдырылып жатыр. Бүгінгі таңда Әл-Фараби ауданы бойынша осы аз қамтылған отбасыларға демеушілер есебінен 450 қондырғы қойылды. Айта кетейік, биылғы жылыту маусымында улы газға тұншыққан 7 адам ажал құшқан. Мамандар осындай келеңсіз оқиғалардың алдын алу үшін сақтық шараларын күшейтіп отыр. Аталған санатқа жататын қондырғыны орнатқысы келетін тұрғындар әкімшілікке өтініш білдіруі тиіс. Нұрлан Сұлтанбек, Абзал Тұрабек, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.